Қандай керемет күн! Иә, мен бұл менің арнама тіркелуді, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ах, қолым! Мен алдымен осылай тазарып аламын. Тазарып алам. Ай, құйрығым, құйрығым! Көрдіңіздер ме, мен бұдан қорықпаймын. Енді әжетханаға шықпаймын. Тісімді жуып алайын. Тісім таза екен. Яғни мен тамақтанамын. Тамақтанамын. Аузым ашып баратыр. Аузым біліп едім. Мен осы сусынды ішемін. Қандай керемет! Так, енді мен таранып алайын. Ал енді киім киемін. Киім киемін. Кәдімгі простой киім кисем де болады. Так, футболкам. Осы жоқ. Осы болады. Енді қызыл түсі керек маған, және де маған шалбар керек. Шалбардан да қызыл таңдаймын. И красный цвет болам. Жоқ, бұл емес, бұл да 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 емес. Очень необычный ғой, о, осы. Қандай түсін таңдасам болады? Жоқ, осы розовый әдемірек. Так, моншақ, қолға тағатын сағат не бар? О, осының қызыл түсі бар ма екен? О, менде қызыл түсі бар екен. Осыны алайын. Ал енді шаш үлгісін жасаймын мен. Так, бұл шаш болмайды, бұл да болмайды, бұл да болмайды. Шаш үлгісі деген маған өзі жараса ма екен? Бұл да болмайды, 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 болмайды. Маған не өзі не жарасады маған? А, осы шаш үлгісі жарасады. Так, қызыл түсін таңдаймын. Әдемі бе? Енді боянамын. Екінші көзімді бояймын. И бетімді, көзімді, яғни көзімді бояймын. Яғни мен қызыл түспен бояймын. Астында бояймын. Астын бояймын да, и кейін өшіріп тастаймын. Одан кейін көзімнің астына сызық салам. Осылай стрелка секілді бірдеңе қойып саламын. И бетімді бояймын. Бояймын. Сатып аламын и бояймын. Қандай әдемі. Енді келесі кезек ернімде. О, осы розовый келеді маған. Әдемі бе? Сіздерді жақсы көремін, подписчиктерім. Мен жұмысыма баруым керек, ё, барғым кеп тұрған жоқ. Эх, барам. Не сал, не жасасам болады? Тоқаш жасайын. Шоколадный жасайын. Давай, шоколадный. Кесейін. И араластырамын. Араластырамын, араластырамын. И ол қара болған кезін кекске құямын қабықшасына. И оны пісіремін. И оны аламын да, алам, и оның үстіне осыны қоямын. Оны және түрлі түстік бояуларға бояймын. Оны тіпті розовый түске де бояймын. Одан кейін сарыға бояймын. И көкке боям, көкке бояймын. Болды, түрлі түсті. Енді жүрек аю, жүрек аю. И осындай нелер. Нет, дәмдеуіштер ме, не зат ол, білмеймін. Ал жеймін. Дәмдісін ай, не деген керемет. Көтерілеміз. Екінші бөлім, яғни уровень. Келесі өмірімді жалғасты, келесі сериясын жатқаныстырайын десеңіздер, осы видеоға көп лайк жинаңыздар және де просмотр. Хотя бы мені 30-20 подписчикке жеткізіп тастайық. 30-20 емес, одан да көп жетістіктерге жете берейік. Қытай деген маған ұнайды ғой. Мен қазір қандай заттар алғанымды көрсетемін. Тиындар. И осындай тамақ, и көйлек алдым. Мә. Енді мен лотерея айналдырамын. Айналдырамын. Бұл не? Бұл қандай сусын? О, өте керемет сусын. Так, мен келесі жұмысыма барайын. Тоқаш жасасам екен, тәж жасасам екен. Жарайды, тоқаш жасайын. Бұл менің жұмысым ғой. Тоқаш жасаймын. Осы керемет. Жүрекше болады. Оған құямыз. И тағы жүрекше болады. Үстіне құямыз. И тағы жүрекше болады. Құямыз. И оны қалыпқа салып пісіреміз. Оның сыртындағы қалыбын алып тастаймыз. Оны күлгін түске боясам. Жарайды, астын күлгінге бояйын. Астының барлығын күлгінге бояймын. Барлығын күл. Үстін жасылға боясам екен, сарыға боясам екен, розовый ма. И лучше шоколадный қыла салайын. Лучше шоколадный қылғаным өте дұрыс. Шоколадный өте керемет болады. Печенье, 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 жүрек, жүрек, жүрек. И осындай кемпір қосақ, и звездочка. Осындай себелейміз, себелейміз. Шоколадный себелейміз. Көк түсті көк түсті себелейміз. Түрлі түсті rainbow себелейміз. Так, әділқазылар, бағалап жіберіңіздер. Рахмет, сіздердің көңілдеріңізге шықты деп ойлаймын. Ал енді мен өзіме керек затты таңдаймын. Яғни мен тамақ дайындаймын, тамақ таңдаймын. О. Яғни біз болдық. Енді үйге қайта береміз. Мен дәретханаға шығып алайын. И тісім, ойбай, кір-кір болып кетіпті ғой. Неге тісім бірден кір-кір болады? Ал енді шомылып алайын. Көрдіңіздер ме, мен осылай үрлеймін. Мен так, қайсысын алсам екен? Жүрекше алайын. Шомылмағаныма 6 күн болды мені. Шомылып алайын. Мен осылай ойнап шомылғанды жақсы көремін. Қараңыздар, мен шалпылдатамын. Күшті, иә? Шомыламыз. Менің үйрегім түрлі түсті болады. Осылай үрлегенді жақсы көремін ше. Иығымды жуайын дұрыстап. Кір-кір ғой. Енді мен тамақтанамын. Мен қазір өзіме керек пицца донер алып алайын, бургер. Ащы заттардың бәрін аламын. Бұл ащы емес, о донер. Бургерімді жеп алайын. И менің нем бар, колам қайда, сорпам қайда? О, сорпа, о, көкөніс. Қарным ашып тұр бар ғой менің. Қатты ашып тұр, қатты. Қарным қатты ашып Достар, барлығын жеп қойғым келеді. Так, өте дәмді. Вау, қандай әдемі! Бұл қаяқтан төгілді? Осы сусынды ішейін, не болады екен? Мамышки, мен қорқам. Ойбай, тісім не болып кеткен менің? Уже ма? Ал енді тісімді жуайын. Мен тісімді осылай жуам. Тап-таза болды. Ал енді ұйықтайын. Қатты ұйқым келді. Сау болыңдар, достар. Менің арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Келесі сериясын шығаратын болсам, лайк басып тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.